әңгімелер жинағы каналына қош келдіңіздер достар араларыңызда 70% пайыз оқырман арнама тіркелмеген екен сондықтан 100 мың оқырманға жеткізу үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар асия апай жастайынан төрт баламен жесір қалып оларды ешкімнен кем етпей елге сөз болмай өсіріп бағып қақты енді міне ұлдарының рахатын көрер кезде тұңғыш ұлы ғазиз үйленіп қызды болған шағында жол апатынан көз жұмып келіні мөлдір жесір қалды мөлдірдің жан күйзелісін әсиядан артық ешкім түсіне қоймас мөлдір жылағанда жұбаныш құлағанда қуаныш болып үнемі жанынан табылатын әсия еді төрт ұлын жалғыз өзі өсірсе де ұлдарының бәрі де ер мінезді өжет арыстандай айбатты қайратты ештеңеден тайсалмайтын нағыз ер азамат әсіресе ғазизін ерекше жақсы көріп жүрегі елжіреп тұратын артынан қалған жалғыз ізбасары қызы лаураны көзінен қарашығындай қызғыштай қорғап мәпелеп өсіріп бағуда мөлдірді келін емес өз қызындай көріп ешбір қалауына қарсы шықпай әрбір шешіміне құрметпен қарап түсініп отыратын жөні бар мөлдір жолдасынан кейінгі қайын інісі мен бір сыныпта оқып өскендіктен әзілдері жарасып ойнап күліп жүреді қойшы көңілі жарым ғой үйде отырса күйеуін жоқтап сары ойымға салынып ауырып қалар деп әсия келінін анда мұнда қыдыртып тұрады араға жыл салып шерханның сыныптастары үйленіп қыздары ұзатылып бірінің артынан бірі той жасап жатты шерхан балам ау бүгін анау қарашаштың ұлының той емес пе иә анашым солай ендеше жеңгеңді де алып бар бірге барып бірге қайтыңдар астап көңілі сергіп қайтсын міне осылай үнемі келінін ешбір бас қосудан қалдырмай шерханмен бірге лестіріп жіберетін келіні мұндай сәтте лаураны кімге қалдырамын оған кім басып көз болады деп еш бас қатырған емес әсия немересін өз анасынан да жақсы күтіп баптайтын өзі жанын алып жатушы еді мөлдір еш уайым қайғысыз ештеңеден таршылық көрмей үш қайын ісінің тапқанына жеп ішіп киініп өмір сүріп жүрді уақыт өте келе етегі қысқарып кеудесі ашылып шашы жиналмай жүргені енесі асияға анамай бастады желпілдеп көшеден бері келмейді бірдеңке айтқысы келсе де әуелі баста өзім еркіне жіберіп аяғына тұсау салмай еркінсітіп жібердім енді несіне ұрсамын деп үндемей тілін тістеп қалатын алғашқыда рұқсат сұрап қана баратын жеріне барып жалғыз кетсе күн ұясына батпай тұрып үйіне оралатын жесір келін түн ортасына дейін қыдыруды әдетке айналдырған соң ене байғыс үндемей қала алмады қызым сен енді жас емессің мені дұрыс түсінші мен сенің қамыңды ойлап айтып отырмын бұл жүргенің жөн емес сен жесір екеніңді ұмытпа егер ұлым тірі болса іш киіммен жүрсең де үндемес едім. бірақ сен қамқоршысынан қорғаушысынан арқа сүйер азаматынан айырылған бейбақ саған сенен менен кешедегі аш көз, нәпсісін теже алмайтын еркектерге сенбеймін сенің мына жүрісің қызыңның да атын ластайды сондықтан да ұстамды бол салиқалы сабырлы бола біл міне ұлымның арамыздан кеткеніне үш жылдан асты ес жиятын кезің жетті атаңнан айрылып жесір қалғанымда үш күннің өзінде төрт ұлым үшін еңсемді тіктеп міне содан бері өмір атты қара қазанның сорпасында қайнап арпалысып келемін ұлдарым үшін отқа да түстім суға да баттым енді шүкір рахатын көріп жүрмін сенің де дәуренің келер апатай мен артық кетсем кешірім сұраймын тым еркінсіп кеткен секілдімін әсия келінінің екі беті ұяттан қып -қызыл болып көзін төмен қаратып отырғанын көріп яттан безгендігіне қуанып қалды мөлдірдің аста болса жүрісі азайып басынан орамалы түспей ибалы келінге айнала бастады алайда Асия, орамалдың астына жасырған арсыз келіннің істерінен бейхабар еді жақын әрі туыс болып келетін сыныптасы үйленіп үйіне кеш жасап шерхан мен мөлдірді бірге барады абыр сабыр кіріп шығып жүрген адам көп туыс болған соң мөлдір мен шерхан қонақ болып отырмай ары бері шапқыла қызметте жүрді тек жастар ғана қалған соң астия немере қызы екеуін үйіне жеткізіп салуға шерханға өтініш жасады ал мөлдірге жинап жууға көмектес деп қалдырып кетті шерхан анасы мен қарындасын көлігімен үйіне жеткізіп қайта келсе адамдардың көбі кетіп асық қалыпты жеңгесі мөлдір көзіне көрінбеген соң ары бері іздей бастады кеш өткен үйдегі жеңгесі шерхан әлдененіз іздеп жүргенін байқады қайным не іздеп жүрсің мөлдір жеңгем көрінбейді ғой алып кетуге келген едім ол қашан қайтып кеткен қалайша қайда кетті үйге қайтамын сені алып кетеді деді ғой не болды екеуің жасырында ойнап жүрсіңдер ме жарайды онда мен де қайтайын шерхан жеңгесінің бұл әзіліне күлімдеп жауап қайтарғанымен көңілі күпті болды жеңгесінің бұл әрекетін еш түсіне алмай есеңгіреп қалды көлігін өте баяу айдап жол жөнекей жеңгесін іздеумен үйіне жетті жол бойы мүмкін үйге жеткен болар деп ойлау мен келді үйге кіріп олардың жолына қарап ұйықтамай отырған анасын көріп аптырап қалды ұлым неге жалғыз қайттың жеңгең қайда үйге келмеді ме әй балам менен сұрағаның қалай сенің мен сені жеңгеңді алып келу үшін жіберген жоқпын ба асия шошып ұлы анасын қорқытып алмау үшін не деп жауап берерін білмей тұрғанда мөлдір де кіріп келді апа мен келдім алаңдамаңыз аман есенмін келін сенің мұның не қайда жүрсің апа бағана ана үйде әр нәрсені араластырып жеп асқазаным жаман бүріп ауырды жеген тамағым қорытылсын деп жаяу жүріп келдім егер сізді алаңдатсам кешірім сұраймын түн ішінде жалғыз жүргеніңе асқазаның ауырса дәрі болатын еді ғой жалғыз емес Бағылан мен бірге қайттым шерханнан бір жас үлкен үйленген жігіттің араласатын досы Асия мен көрші тұратын үйдің баласы жарайды онда шаршаған боласыңдар жатып демалыңдар бағланның қыз құмарлығынан хабардар шерхан ашулана жеңгесіне қарап тісін қайрап ашудан жарыла жаздады алайда анасына жеңге мен қарындасыма қамқор боламын ағамның орнын жоқтатпаймын көз жастарының төгілуіне жол бермеймін деп серт бергендіктен үнсіз жұдырығын жұмып қала берді мөлдірдің бұлай жоғалып кетуі мұнымен біте қойған жоқ үнемі бір себеп тауып сытылып шығып кетеді ел арасында ол жайлы түрлі пікірлер жайыла бастады шерхан мен екі бауыры берік пен әлихан жеңгесіне тіл тигізетін жігіттердің бәрімен жаға жыртысып шаршады түн ортасында мөлдір шырт ұйқыда жатқан болатын кенет біреу аузын бүркеп тұншығып дем жетпей өліп қала жаздады көзін ашса тас төбесінде шерхан тұр тыныш тыныш дыбысыңды шығарма жеңге тынышталсаң ғана жіберемін мөлдір келіскенін білдіріп басын изеді сенің мұның не не істеп тұрсың не болды ұнамай қалды ма мен саған не істедім бері қара мені жақсылап тыңдап ал мен сенің былықтарыңның бәрін білемін анам үшін ғана саған төзіп жүрмін әр жігітпен бір маласқаныңды доғар әбден қарап еттің ғой бізді ағамның әруағын сыйлап саған тиіспей жүрмін әйтпесе бар ғой әйел екеніңе қарамас едім ертеңнен бастап есіктен аттап шығар болсаң ескертпедің деме аяғыңды сындырамын шерхан айтарын айтып бөлмеден шығып кетті мөлдір қайын ісінен мұндай іс күтпегендіктен сасып қалды таңертең көзі көгерген беті ісіп аузы басы жара жара мөлдірді көргенде асия шалқасынан құлай жаздады лаура болса анасын аяп жылап жіберді келін мына түрің не саған кім тисті? апа менің жазығым мен не Айтыңшы өтініш жесір балалай елдің қыдырып ойнап күлуге құқығы жоқ па сонда мен не істеуім керек ешек не жемейді ел не демейді деген сөз бар емес пе Жұрттай текен деп мені осылай сабау керек пе Ді? кім сабады сені төре бала яғни шерхан әй қой ол бұлай жасай алмайды Женге есің дұрыс па мен саған бұлай жасаған жоқпын неге өтірік алдап тұрсың апатай оған сенбеңіз келінжан рас айтып тұрсың ба қане шыныңды айтмаған. Япа, апа шынымды айтамын дейді келіні Асия келінінің сөздеріне сенуге мәжбүр себебі бұған дейін де ұлының мөлдірге сес көрсеткенін байқаған болатын менің саған берген тәрбием осы ма оңбаған мені күйдіріп өлтірейін дедің бе қорғансызға қорған болудың орнына оны табалағаның не анашым мүлдем олай емес ол өтірік айтып тұр жеңге осы күнге дейін істеген ісіңнің бәріне көз жұмып үнсіз келдім бұлай өтірік бейшара адамның рөлін сомдауды тоқтат сенің кесіріңнен көшеде жүзімізді төмен қаратып жүретін болдық Мен істеген менетеңе стеген жоқпн нжел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды жұрт солай десе демек сені әр қуыста еркектермен аймаласатыныңды көрген болар апа сізде бұл өсектен аян хабардар емессіз бе қалайша үнсіз жүрсіз балам осымен тоқтат болды үндеме жұрттың сөзіне еріп ғазизімнің аманаты жалғыз ғана мұрасы жалғыз тұяғы лаура тайымды үйден қуып жіберуім керек пе әр сайын ұлым түсіме кіріп апатайым менің қарлығашыма қамқор болшы деп өтінеді ертеңгі күні оның сұрағына не деп жауап беремін жұрт не айтса да маған бәрібір ұқтың ба ендігі жерде жеңгеңе сес көрсеткеніңді көрсем аямаймын әсия оның жан күйзелісін жеңгесінің арсыз әрекеттеріне әрең төзіп жүргенін түсініп тұрса да жұбатудың орнына жығылғанға жұдырық болып келінін қорғап олына жекіріп сөйлеп тастады әуел басында келініне ақ батасын беріп еркіндікке жібергісі келген алайда ана жүрегі олының жалғыз ізбасары немере қызы лаураны қимай келінін өз еркіндікте ұстағысы келген еді бұл ойынның жансақ екенін талай көзі жетсе де немере қызының болашағына алаңдап ешқайда жібергісі келмей арсыз келінінің ісіне үнемі көз жұма қарады бәріне де үнсіз төзді анасының сөзінен асалмаған алмаған үш жігіт жеңгелерінің ісіне әрең шыдап жүрді кейде ашу үстінде дауыс көтеріп қалатын кездері де болды сол кезде қорқып тұрған лаура менен анасының жаутаңдап тұрған көздеріне қарап ашуын тигізіп алатын анашым мына сұмдықтың шегі болады ма жаныма жақын дос бауырдың бәрімен араласудан қалдым бәріне күлкі болдым қайтейін балам ол лаураны қару ретінде пайдаланып отыр үйден кетсе лаураны да алып кетеді емес пе ғазизімнің жалғыз тұяғы аманатынан айырылып қалғым келмейді ол қыз да өзі секілді бұзып тынады жалынамын құрбаның болайын мен үшін оған тиіспеші бір күні өзі ақылға келер ол ақылға келемін дегенше біз тірөлікке айналатын шығармыз қой олай деме жарайды бәрі де сіз қарындасым үшін шерхан анасына уәде беріп жеңгесінің аузын ашып артық сөз айтпауға келісті шерхан құрылыс бригадирі болып жұмыс атқаратын қол астында бес алты жұмысшы бар кешке қарай жұмысшылармен жаңа тапсырыс иесінің ірге тасы қаланып қабырғасы көтерілген үйін көруге барды қараңғы түсіп қалған қолдарына қол шамалып алып бітпеген үйді айналып көріп жүрді сол сәтте терезеден секіріп шығып әлде бір еркектің қашып бара жатқанын байқады үй иесі шерхан сол мезетте қашқын адам шыққан терезеге қарай жүгірді қолшамды жаққаны сол еді жалаңаш асығып киініп жатқан әйел адамды бәрі де көрді үй иесі дереу шерхан көрмесін деп оны шетке қарай сүйрей бастады жіберіңіз мені маған көруге болмайтындай ол не көрініс сонша шерхан қоя ғой інім ашуға ерік берме шерхан бой бермей сытылып шығып қолшамның жарығымен жалаңаш денесін бүркеп отырған жеңгесін көрді көзбен көргеннің күйігі жаман дейді ғой қаншама сөз естісе де бұлай жігіттің жанын асаптамаған еді сол жерде жатқан ірі тасты жеңгесіне қарай лақтыра бастады қарғыс атқыр атаңа ғалет сен секілді жеңгеден сені ағамның қай күнәсі үшін сені оған жар етті құрып кеткір хайуан бәрімізді де өлтіріп тыңдың ау қой бауырым өзіңді ұста ондайларға сөзіңді зая етіп қайтесің иә басеке, қайтесіз әй жеңге тезірек кетсеңізші әйтпесе өлтіріп қояды қазір мөлдір жартылай жалаңаш қаша жөнелді шерхан жер ұрылып жылап қала берді Жандағылар жұбатып есін жиып кері қайтты Жандағылардан бөлініп мазаратқа ағасының қабірінің басына барды ағасының бейітін көз жасымен суарып жан айқайын айтып үйіне кері қайтты үйіне жақындаған сәтте бір топ адамның бірін бірі жұлқылап қырық пышақ болып жатқанын байқады жандарын асыға жетіп барды жаңағы құрылысы бітпеген үйден қашып шыққан еркектің анасы келіншегі қарында әпкелері келіп мөлдірді талап жеп жатыр екен ұятсыз біреудің отбасын ойрандауға қорықпайсың ба лағнет атсын сені жексұрын өзің ұятсыз қойыңдағы байыңа иелік ете алмасаң мен кінәлімін бе келін кешірім сұрай шалшы өтініш мен үшін кешірім сұрасаң не кетеді сен де қыз өсіріп отырсың ғой қызың үшін қорықпайсың ба шешесіне қарап қызын ал деген аталы сөз бар сендей шешеден туған қызды кім ертең өзі секілді әркімнің қойында жатқызатын шығар шерхан лаураға сөз тигізіп жатқандықтан айғай шудан анасының қиналып көз жасын төгіп тұрғанын көріп шыдап тұра алмады болды жетер дереу кетіңдер қане кетіңдер үйіңнен әтпесе әйел екен демеймін күш көрсетуге мәжбүр етпеңдер шерхан балам сені үнемі мақтап нағыз ер азамат деп жүрсем үйіңдегі бір қаншық етке иелік ете алмағаның қалай Мынауылда, айранда үйіп отырған отбасының бәрін ойрандап бітті ғой егер бір әрекет қолданбасаңдар сендерді мынауылдан ауылдан көшіріп жібереміз жабыла жүріп ескертіп айтып жатырмын қане кетіңдер егер осыдан сені күйеуімнің жанынан көрсем тірідей өртеп жіберемін қолыңнан келсе қонышыңнан бас Женге жау жаппаймын мен сұлу болғаным үшін кінәлімін бе өзің ұсқынсыз нас салақ болып түтін сасып жүрсең күйеуің өзгеге қарамағаны қайтсын. ұятсыз айтып тұрғанын қарашы мынаның әйелдер бірін бірі түтіп жей бастады шерхан әрең ажыратып жеңгесін үйіне күштеп кіргізіп өзгелерден келген жағына қайтарып жіберді ашудан жарылардай болып тұрған шерхан жеңгесін айғайлап сыртқа шақырды ей қатын сені жеңге деп атауға арланамын шық мұнда балам ашуыңды бас Ақмақтық жасама сен маған ант еткенсің егер көзімнің қарашығы лауратайымнан көз жасып қалсам сені кешірмемін жетер енді оданда мені өлтіре салыңыз ант уәдеге түкіргенім бар балам құлың болайын олай жасама шығасың ба жоқ па ба? өзім барсам қазір аямаймын мөлдір қайын інісінен қорқып бөлмесінен ішін кілтеп алып бір бұрышта бүрісіп отырды бойын билеген ашудың кесірінен ақыл есінен айырылған шерхан жеңгесінің бөлмесінің есігін бұзып кірді де иттей шасынан сүйреп белдігімен сабап өлетін жағдайға дейін жеткізіп көлігінің ішіне лақтырып жіберді бұл көріністі кішкентай қыз лаура есіктің тесігінен сығалап тамашалап көз жасын көлетіп тұрды анасының есінен танып қалғанына да қарамай мөлдірді өз әке шешесінің есігінің алдына апарып тастап кетті үйіне қайтар жолда елсіз аймаққа тоқтап бар даусымен ақырып айғайлап жылап жер теуіп алды да үйіне оралды есік алдында күтіп отырған анасына қарамай өтіп бара жатты балам мен саған не айттым сонда өз анаңды тыңдамайтын болғансың ба анашым мені кешіріңіз бірақ мен бұдан әрі төзе алмаймын мені бұлай сынамаңыз мен сені кешірмеймін ешқашан да кешірмеймін өз еркіңіз өзіңіз білесіз шерхан бөлмесіне жетіп есікті ашқалы тұрғанда артынан біреу таяқпен аяғынан салып жіберді соққа аса қатты болғанынан ақ кімнің ұрғанын бірден түсіне қойды артынан бұрылып қараса лаура таяқ ұстап тұр ұр мені ұрсаңшы қалағаныңды жаса ұр сен жаман ағасың менің анам қайда оны неге ұрасың қуыршағым сен әлі кішкентайсың сен қазір түсіне алмайсың ертең есейген түсінесің мені анамды үйге қайтар оны қайда партыстадың ол саған ана болуға лайық демес. ол менің анам кел келші маған шағым. сені көргім келмейді маған анам керек мен оғаны алып баршы алып бар деймін лаура кіп кішкентай жұдырықтар мен ағасының көкірегінен дүрсілдете ұра берді шерхан қарындасын бауырына басып жұбатқысы келгенмен лаура оның кеудесінен итеріп әжесіне қарай қаша жөнелді әже ағама айтшы анамды үйге қайтарсын қызым анаң қайта келеді ағаң оны алып келеді солай емес пе анашым жетер енді оны еркіне жібер өз қалауынша өмір сүрсін қыздың қалай қиналып тұрғанын көрмейсің бе дереу үйге қайтар келінді шерхан аға мен сізді жек көремін сені енді аға демеймін шерхан үнсіз бөлмесіне кіріп кетті екі оттың ортасында қалды жеңгесін қайта алып келсе оның арсыз әрекетіне төзуге мәжбүр алып келмейін десе анасы мен қарындасының жан күйзелісіне шыдай алар емес екі ойлы болып отырғанда ер адамдардың айғайлаған дауысы естілді мөлдірдің бір топ аға інілері баса көктеп кіріп келіп шерханды аямай тепкілеп ит терісін басына қаптады лаураны күштеп көлікке мінгізіп немере қызын алып кетулеріне қарсыласқан асияны итеріп жерге құлатып жіберді басы тасқа соғылып есінен танып қалды берік пен әлихан үйге келіп анасы мен ағасының қансырап жатқанын көріп дереу жеем жәрдем шақырды екеуін де жедел жәрдем ауруханаға жеткізді шерханның қабырғасы сынып орнынан қозғала алмай ауруханада жатты есін жиған кезде ең алдымен туыстарын емес полиция қызметкерлерін көрді сәлеметсіз бе шерхан иә мен бірақ ешкімге арызданбаймын сіздің үстіңізден арыз түсті мөлдір асан қызына күш көрсетіп жәбірлеп денсаулығына нұқсан келтіргеніңіз үшін үстіңізден қылмыстық іс үс қозғалды не айтып тұрсыз оның лас арсыз әрекеттеріне үнсіз төзуім керек пе Марқын ағамның әйелі бола ағамның атын ластап әрекеттің астында жатқанына көз жұма қарауым керек пе отбасылық біз араласа алмаймыз ал менің мына күйіме айтасыз менің де денсаулығыма зиян келді менің онда шаруам жоқ мен тек өз жұмысымды атқарып жатырмын сіз уақытша тергеу изоляторына қамалға алынасыз жеңгеңіз арсын үш күн ішінде қайтарып алмаса іс сотқа өтеді шерхан ауруханада одан кейін тергеу изоляторында қамауда отырды қамауда отырғанда анасы кездесуге келді балам мен саған сол кезде қой дедім ғой неге бұлай жасадың мен ешбір ісіме өкінбеймін оған бұл да оның ағаларының таныс тамырлар көп екенін білесің олар сенің түбіңе жетеді қырсыға бергеніңді қой мөлдір келін денсаулығын қалпына келтіру үшін өтемақы сұрап отыр сұрағанын берсек арысын қайтып алар емес пе Е, есіңіз дұрыс па оған бір тиын да бермеңіз ал менің намысымның сіздің көз жасыңыздың өтемін кім өтейді балам ағаңнан айрылғаным аз ба енді сенен де айырылып келмейді дүние болса бітер бәрі менің кінәм мен сенен кешірім сұраймын балам әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер әңгіменің жалғасы ертең шығады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар Плейсте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөле қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс